Асқазан ішек жолдарының аускультациясы және пальпациясы. Аускультация көмегімен ішектің қозғалу функциясын зерттеуге болады. Асты қорыту кезінде ұзақ уақыт бойы естілетін ішектің шуылдауы пайда болады. Ас қабылдағаннан кейін 5-7 сағат өткен соң соқыр ішек тұсында ырғақты шуылдар естіледі. Ішектің механикалық өтімсіздігі кезінде перистальтика анық көрінеді. Фиррозды перитонит кезінде науқастардың құрсақ тұсында жыңқайды үйкелу шуылы естіледі. Аускультация аш қарынға жасалады. Эвакуляциясы бұзылғанда асқазан ішек перистальтикасы естіледі. Іш қуысының 9 аймақтары. Беткейлік пальпация жасамай тұрып, топографиялық бөліктерге бөліп аламыз. Бірінші эпигастрия аймағы, екінші мезогастрия аймағы, үшінші гипогастрия аймағы. Бірінші эпигастрия аймағы. Ригогипохондрика дестра, ригоэпигастрика пропия, ригогипохондрика синистра. Келесі мезогастрия аймағы. Ригиоабдоминалис латералис декстра. Келесі ригиоумбиликалис. Келесі ригиоабдоминалис латералис синистра. Келесі гипогастрия аймағы. Ригиоилиага декстра. Келесі ригиосупра пубрикум. Ригиоилиага синистра. Осылайша 9 бөлікке бөліп шығамыз. Іштің беткей пальпациясы. Пальпация асқазан орналасу және өлшемін, іштің алдыңғы бетінің қатаюын, ауырсыну жерлерін жайылған немесе жайылмаған, бұлшық еттердің айырылуын, жарақаттарды, жарық қатпарларын, ісіктерді анықтауға көмектеседі. Бірінші сол жақ мықын аймағынан бастап, оған қарамағасы оң жақ мықын аймағы, сол жақ іштің бүйір аймағы, оң жақ іштің бүйір аймағы, сол жақ қабырға доғасы асты, оң жақ қабырға асты доғасы, эпигастрия аймағы, кіндік аймағы. Кіндік аймағын 4 бөлікке бөлеміз. Келесі қасақа аймағы. Жарық тесіктің бар жоғын іштің ақ жолақ бойымен анықтаймыз. Ол үшін пациент басын көтереді. Іштің бұлшық еттері жұмыс жасайды. Сол кезде қолымыз жарық тесік болған жағдайда ішке кіреді. Келесі кіндік аймағы. Ол үшін пациент басын көтереді. Сол кезде кіндік аймағын тексереміз. Келесі іштің арнайы тік бұлшық ет буылтықтар аралығын анықтаймыз. Ол үшін пациент басын көтереді. Соқыр ішектің терең пальпациясы. Ең алдымен пациенттің аяғын бүгуін өтінеміз. Мықын сүйегінің алдыңғы жоғары қырынан кіндікке қарай перпендикуляр сызық жүргіземіз. Ол сызықты ойша 3 бөлікке бөлеміз. Ортаңғы бөлікке қолымызды қоямыз. Бірінші кезең қолымызды қою, екінші кезең қатпар жинау, үшінші кезең тыныс шығарған уақытта қолымызды енгіземіз. Төртінші кезең мүшенің үстінен сырғытамыз. Қолымызды аламыз. Соқыр ішектің 7 қасиеті бар. Пішіні цилиндр тәрізді, диаметрі 4 см, беті тегіс, жылжымалы, ауырсыну сезімі жоқ, консистенциясы жұмсақ, шуылдайды. 90% жағдайда шуылдайтын ішек соқыр ішек болып саналады. Іштің жоғарғы және төменгі өрлейтін бөлігіне пальпация. Қолымызды кіндік деңгейіне дейінгі тік бұлшық еттің сыртқы қырының шетіне саусақтарымызды бір деңгейде орналастырамыз. Бірінші кезең орналастыру, екінші кезең қатпар жинаймыз. Үшінші кезең дем шығарған кезде қолымызды енгіземіз. Төртінші кезең мүшенің үстінен сырғытамыз.
келесі төмендеген бөлігі. Ол үшін қолымызды бел аймағына қоямыз. Қолымызды қою, қатпар жинаймыз. Дем шығарған кезде қолымызды енгізіп, мүшенің үстінен сырғытамыз. Сигма тәріздес ішекке пальпация. Бірінші пациенттің аяғын бүгуін өтінеміз. Сол жақ мұқын сүйегінен кіндікке дейін перпендикуляр сызық жүргіземіз. Ол сызықты ойша 3 бөлікке бөлеміз. Ортаңғы бөлікке қолымызды қоямыз. Бірінші кезең қолымызды қою, екінші кезең қатпар жинау, үшінші кезең тыныс шығарған сайын қолымызды енгіземіз. Төртінші кезең мүшенің үстінен сырғытамыз. Қолымызды аламыз. Сигма тәріздес ішектің 7 қасиеті бар. Бірінші, пішіні цилиндр тәрізді, диаметрі 3 см, беті тегіс, жылжымалы, ауырсыну сезімі жоқ, консистенциясы тығыз, шуылдамайды.